Қайырлы күн баршаларыңызға. Кезекті 10 сыныптың 12-ші параграф косинус функциясының графигі мен есептерін танысатын боламыз. Соған қатысты есептер. А тобының алғашқы 13 есебін көрейік. Берілген функцияның жұп болатындығын дәлелдеңдер дейді. Алдында синус x тағы сияқты. Минус дейміз дағы. Мына жақта минус x, оның квадраты, минус сосын так косинус минус x квадрат. Şimdi bizde belki de kosinus onsuz da cük funksiyon. Sonuçta bizde belki de kaytadan bizde ne şadı? X kvadrat. Takımda da plusu da o. Plus kosinus kvadrat x'in yüzü kaytadan şadı. Yani basta funksiyon şıkta degen söz. Bizde o cük degen söz. Bir sol siyahtı menajerdeğinde der aldığında sinüs degen tağırıpta bolğan o sesip. Tek menajerinde sinüs kvadrat bolğan. Bunun yağını kosinus kvadrat deyip berip koyuptu. Sonuçta bundayın cük eken degen. Dəlildeyip jatıp qajetsiz de öyle. Kelesi mına jaqta endi bizde sinus minus x. Al mına jaqta bizden minus qoyğan kezde minus x kvadrat çıxadı qoyda. Mına minus 60 dep jaqta qoyasılar. Al mınadan bizde minus çıxadı, mına jerde plus bolup ketedi. 4x. Sosın ar qarap qosamız. Mına jerden kosinustan bärbirden minusumuz çek bolat degen ängimemiz bar. Sonuçta kosinus 2x'in özü çıxadı. Sonra ne boldu? Mına jerde minusdı jaqşanın alına çıxarıp jersek 2 kvadrat minus 4x'in özü çıkadı. Bunun jaktan minus sin x bo'ladi. Qo'shilgan cosinus 2x'in özü. Minus bilan minus ketadi. Bizde bastapqi funksiya qaytadan chiqdi. Demak, funksiyamiz jup bo'ladi degan so'z. Kelesi funksiya jupda taxta bo'lmaydigan dalildir. Ya'ni jalpi jabayda funksiya bo'ladi degan so'z. Bu uchun bizde x minus bo'lgan kezda mana jaqtan endi minus x ko'p chiqadi. Mana kosinusga minus qo'yganda baribir ol jiq bo'ladi. Kosinus x ning o'zi chiqadi. Shunda minusni jaqchaning oldiga chiqarib bersak, x ko'p minus kosinus x. Pastap funksiyamizda bu yerda plus bo'lib turgan, u minus bo'lib tur. Demak, taqqada jiqda jatmaydi degan so'z. Bu so'z sifatida 5-sinda so'ray. Mana sifatida mana yerda daraja taq bo'ldi, mana kevinni qaytadan kiyadi. Ammo mana yerda endi tuzilding mening kosinus tuki. Bu yerde de sol kevinni qayta kiyin deb tur. Ya'ni naqdiroq chiqaratgan bo'lsak, f minus x teng bo'ladi. Bu yerda 2 minus minus x minus plus x bo'lib ketadi. Kosinus qaytadan bilamiz o'l. Jo'q funksiya bo'lganidan darajasini de qaramaydi, hech nimaga de qaramaydi. Sonda bizde mana funksiya bastap funksiyaning hech qanday ixtisosligi yo'q. Sonuçtan bu bizde taqqa da jupqa da jatmaydi. Jalpi jagdayda funksiya degan so'z. Taq bo'ladigan dalildir deydi. Endi bu yerdan bizden ne çıkadı? Bunada minus kosinus çıkadı. Yani minus x kub çıkadı. Ama buna cidden kosinus x özü kaytadan çıkadı. Yani bizde basak belirgen funksiyonun altında minus çıkıp bak deyken söz. Demek bu tak funksiyon var. Dəl sol siyahtı buna cidden de sonday minus x bulad. Yani kosinus kub x özü çıkadı. Buna cidden minus x bulad. Şimdi minus cidden altında çıkadı cidden. X kosinus kub x plus x. Şimdi buna cidden basak funksiyon çakşanın içindeki funksiyon kusaydı. Altında minusu var. Demek funksiyonumuz tak funksiyon var. Соңғысы бұл жерде минус синус x шығады. Косинус x сол өзгерсіз қалады білесіздер. Ал мына жақтан x-нің 4-ші дәрежесі өзі шығады да, минус 4. Мына минусты алдына түсіріп жіберсеңіздер, бастапқы функциямызбен қарсы таңбадағы функция шығады. Демек бұл да бізде тақ функция болады деген сөз. Косинус 2x функциясы берілген аралықта дейді өспелі болатынын дәлелдеңіз дейді. Минус 4-тен пи менен пи каның арасында. Бұл жерде енді каның орнына 0-ді қоясық. Сол жерде бізде минус 4-тен пи бізде x1 болады дейік. Ал x2-ңіз 0 болды деген. Енді екеуінің арасында мына үлкен болып тұр. Қазір бізде fx1 кіші болу керек fx2-ден. Осы теңсіздік анықталса, демек функция өспелі болады дейді. Орнына қойып көрейік 2x-ді. Косинус 2x минус болған кезде минус 2-ден пи болады. Содан бұл жерден қысқасы 0 шығады. Енді екіншісіне қойып көрейік. Екіншісінде косинус 0 болады. 2-ге бөлесің 0-ді бәрібір 0 болады. Сонда ол жерден бізден 1 шығады. Енді 0 дегеніміз 1-ден үлкен. Демек функциямыз бізде f x1-іміз 0 шықты дағы. fx2-іміз бізде 1 шықты. Сондықтан функциямыз өспелі болады. Сол сияқты екіншісінің арасында да сондай бір міндет қойып тексеріп көруге болады. Нақты түрде 4-ші пидің өзін қоя салайық. Каның орнына 0-ді алдық деп. Сонда мына жақта бізде пи болады деген сөз. Демек косинус
Мынаган көбөйтүлгөн кезде 2ге көбөйткөндө бизде 2ден 3π чыгат экен. 2ден 3π да бизде 0 болот. Косинусуңуз ал энди π болгон кезде 2ге көбөйтүлөт дагы. Косинус 2π болот. 2π де ал 1ге тең. Демек айтылганы боюнча бизде f(x1)ңиз кичи болуп тур f(x)2ден деген сөз. Демек функция өз көрө болот берилген аралыкта. Берилген функциянын эң киши оң периодун табыңыз дейди. Эң киши оң период дегенimiz мына кисини косинус үчүн 2π'ге бөлөмүз. 2π'ді болсо 2ге бөлөмүз. Сонда бизден чыгады π чыгат экен. Яны t 1 тең болот π. Энди t 3 бул жерде мына кисини бөлөмүз. Тагы да түшүнүктүү π болотундугу. Энди 5-инчиси t 5 не болот? Мына 2ө мына жерде минус болуп турса, демек косинустун косинусуна келип тур деген сөз. Косинус 7x деген сөз. Энди 7x'ти бизде мына 7сы гана керек. Демек так мына жерде керегимиз мына t 5 тең болады 2π'ді бөлеміз 7ге. Яғни осы 7-ден 2π бұның периоды болады деген сөз. 6-шы функцияның ең кіші оң периодын табыңдар және графигін салыңдар деді. Ал енді біріншісінің ең кіші оң периоды t1-іміз тең болады 2π бөлінген 3. Ал t2-іміз тең болады мына 2 косинус косинус синус синус деген сөз синустардың айырмасы, мына жерде плюс болып тұрса ол айырмасы деген сөз. Яғни тақмалайды ше керек жоқ. Косинус x деген сөз бұның ең кіші периоды ол 2π. Ал мына жақта енді 2π-ді 3-ке көбейте саламыз. Сонда t3-іміз тең болады 6π болады деген сөз. Ал енді олардың жеке-жеке графигіне келетін болсақ, так мына жерден бізден нөлдері қандай болады? 3-тен так төменгі нүктесі косинусымыз мына жерде 1 бар десек, мына жақта минус 1 бар десек, 3-тен π 6-тан π-ден кейбір дейін деп тұр ғой. Так мына жерде 6-тан π несі бар? Сосын келесі аралығы бұның 2-ден π болайын деп тұр ма? 2-ден π, мына жақта минус 6-тан π, мына жерде минус 2-ден π. Ал енді төменгі жағы мына жақта 1-ден мына 2-нің ортасы бізде. Мына жердегі мән бұл болады 3-тен π. Сонда функциямыз былай келеді дағы, мына кісіден қайқай арбаға. Ал мына жағы 2-нің ортасы мына жерге келеді, мына кісіден өтеді. Сосын қайқай тұра қарай. Енді менде кішкене косинустың өзіне мына жерде доғалдар ұқсамайды. Шамамен осындай бір функция болады. Сосын бері қарай еректеп кете береді. Енді мына косинус x-тікі түсінікті ғой сіздерге да. Мына жерде 1-ден өтеді. Мына жақта жаңағы минус 2-ден π-менен мына жерде 2-ден π бар. Осы арақтан былай қарай өтіп өсіп кете береді. Енді мынау 6-тан π деген кішкене қызығырақ. Так, бұл жалпы мына жердегі нөлі бұның 3-тен 2π плюс минус 3-тен 2π болып тұрады. Мына жерде 2-ден 3π кешіріңіздер. 2-ден 3π сосын мына жақта 2-ден 3π. Бұл минус π. Ары қарай мына жақта 2-ден 9π. 2-ден 9π. Демек ортасында бұл мына жердегі келетін жері екеуінің ортасы бізде 3π болайын деп тұр ғой. Так мына жерде 3π бар деген сөз. Демек мына жерде 3π минус 3π бар. Ал мына жақта жаңағы минус 2-ден 9 теңіз бар. Сонымен бұл мына кісіден былай қарай келеді. Одан былай қарай қайтады. Мына жерден де мына екеуінді кішкене бірліктеп тұр салған жоқпын деген сөз болып тұр ғой мына жерде. Осындай осындай функция шығады екен. Енді берілген функцияның периодын табыңыз деді. Мына жерде енді 2π-ді бөлеміз 2-ге, бұдан π шығады. Енді синустікі 2π болатыны түсінікті. 2π мен 2-ден π-дің ең кіші ортақ еселігі ол әрине 2π болады. Сондықтан бізде t1-іміз 2π-ға тең болады. Дәл сол сияқты мына жердегі кісілерде үшіншісінде не дейді? Үшіншісінде мына кісінің 4-ке бөлгенде 2π-ді 2-ден π шығады, ал мына жерден π шығады. Екеуінің ең кіші ортақ еселігі π болады. Яғни бізде бұл t 3 болып тұр. Так, мына жақта бізде 2-ден π болып тұр 5-іншісінде. Өйткені мына 4-ке бөлгенде 2-ден π шыққаны бізге түсінікті ғой. Екеуінде 2-ден π шығып тұр. Ал демек ең кіші ортақ есеп іздеудің керегі жоқ. 2-ден π болады t 5 деп бірден жаза салуға болады бұл жерде. Енді келесі 8-ші есепте f(x) функциясы үшін берілген 2 теңдікті ақиқат теңдіктер тексеру керек екен. Сосын t саны оның периоды бола ма дейді. Соны тексеру керек екен. Біз енді косинус 3π-дің
0 bundan 5 teng ekendigi tushunukli sizlarga, 2 den 1. Endi mana kisiden ne chiqadi? Kosinus 5 pi chiqadi ekan. Kosinus 3 den 5 pi deganimiz, bu da 0 bundan 5 bo'ladi ekan. Bu da tushunukli. Endi biz endi eng kichik o'ng period ratingida mana olsak, demak o'sini chaqirib mana 2 ret qo'shib turib kerak. Shunda bizga kosinus bunda 3 den pi qo'shilgan 3 den mana 2 eslab qo'shganda 8 pi. Yani buradan çıkadı bize. Kosinus 3 pi çıkadı. Kosinus 3 pi dediğimiz yani 3'ten 9 pi ve kısar 3 pi oldu. Kosinus 3 pi de bu minus 1 getirdi. Bu ne gizli bu cebinde şıkı gerekirdi. Minus canım 0'dan 5 şıkı gerekirdi. 0'dan 5 getirdiğim bulmaya kaldı. Demek bizde t teğimiz 3'ten 4 pi geliyen söz. Funksiyonun grafiğini salında yani kim var aktarın cazında değil. Берілген функцияның графигін салай қалды мен. Енді кем аралығы бізде болып тұр. 2 минус 2 пиден басталады екен бізде. Алды мен периодын анықтап жіберейік. Т тең болады. 2 пи бөлінген 2-ден 1 тең 4 пи болады деген сөз. Демек онда болса бізде кем аралығы минус 2 пиге қосамыз 4 пиді. Сосын мына жақта бізде 0-ге 4 пиді қосамыз. 4 пи таға дейін. Келесінде екіншісінің графигі мынандай болады екен. Бұл жерде графикті түсіндіру үшін сіздерге екінші бір басқа мынандай бір график салып қойдым. Бұл жерде қарамен берілген өздеріңізге таныс косинус x-тің функциясы. Ал одан кейін сарымен берілген бұл мына жерде кішкене тағы көрінбей қалған мынауды мына жерде осылай жалғастырып осылай өркеш-өркеш жалғаса беретұғын функция бұл. Былай қарай өсіп кете беретұғын. Ешқандай үзіліссіз және мынандай түзусіз жоқ. Ал енді түзу сызы қайдан пайда болды дегенде, сол косинус модулі бар косинусқа мына жай косинус қосылған кезде өз түзу сызы пайда болып қалады екен. Яғни мына жақтан енді мысалы теріс сандарды теріс мәндер алатын кездер болады, осы кезде мына жақтан бәрібір де модульдан нөлден шығып тұрады да нөл деген ұғым пайда болады. Енді бұл кісінің кемі аралығы мына жерден нөлден бастап нөл дегеніміз әдетте 2 пика ойын. 2 пикада мына жердегі жаңағы 2 пи, 2-ден пи қосылған 2 пика. Осы аралықта бұл кеміп отырады дейміз. Келесі 10 есеп өрнектің мәндерін салыстырыңдар дейді. Мына 7-ден пи пен 8-ден 7 бізге таныс. Бұл алдыңғы синус деген сабақта болған. Яғни бізде косинус 7-ден 5-ден қанша шығып еді? 56-тан 40 шығып еді. 56-тан 40 пи болады. Ал сосын мына жақтан бізде минус косинус 56-дан 49 береді. Білеміз біз екінші ширекке тиісті екендігі екеуінде. Енді екінші ширекте бізде косинус теріс мән алады. Ал мынау теріс мән алады, алдындағы минусының оңынан болып кетеді. Сондықтан бізде косинус 7-ден 5 пи кіші болып қалады деген сөз жаңағы минус косинус 8-ден 7 пи деген. Дәл осы сияқты үшіншісінде көруге болады. Бұл да жаңағы 143 болып кетті бөлімінде бұны. 143-тен 39 пи. Ал мына жақта 143-тен 55 пи болды ғой, иә? 55 пи. Екеуі де бірінші ширекке түскен, білесіздер. Бірінші ширекте косинус мынау жаңағы 39 пи болса, мынау 55 пи. Бұл жерде 39 пидің мәні үлкен болады. Мына аралық косинус үшін. Сондықтан бізде жазамыз мына кісі үлкен дейді. Келесі 11-ші есебіміз. Енді бұл жерде 11-ші есептегі мына кісіге назар аударамыз. Ең алдыменен енді бізде косинус x функциясы білеміз 0-ден пиге қарай ол кеммелі болады. Енді мына жердегі мына кісі 3 пи оңға қарай жылжытып жібереді. 0-дің орнында демек 3 пи бар деген сөз. Демек 3 пиді мынаған да қосып бересіздер, сол кезде сіздерден 3-тен 4 пи шығады бұл жерде. 3-тен 4 пи. Енді бұның ең кіші оң периоды деген дүние x-тің алдында ештеме жоқ. Демек 2 пи қосамыз деді 2 пи каны. Мынаған да қосамыз 2 пи каны. Осы аралықта бұл функцияңыз кемиді деген сөз. Сол сияқты енді мына жақта бізде не бар? Мынаның графигін көрейік. 3-тен пиден 3-тен 4 пиге дейін кеміп тұр. Енді келесі екіншісінің графигін салып тұрмын. Үшіншісін күн салып тұрмын. Салып тұрмын, бәрін салып тұрмын. Енді бұл функциялардың графиктеріне қарап отырып айта салуға да болады. Мына жерден бізге бары мынау деген 3-тен 2 пиден 3-тен 5 пиға дейінгі уақытта кемиді. Бұл жерде де периоды 2 пика.
Al endi mana jerde minus 4'ten pi'den bastap, mana jerde 4'ten 3 pi'ga deyin kim degen. Minusu aralığı 4'ten pi'den ары қарай кетеді. 4'ten 5 pi'ga deyin. Соңғы сыныпқа. Та бірлік шеңбер салындар дейді. Синустар сызығының сызығында ординатасынан алынған синустың мәні а-ға тең және минус 1 мен 1-дің арасында болатын нүктені белгілеңдер дейді. Осы нүкте арқылы OX өсіне параллель жүргізілген түзу жүргізіңдер. Осы түзумен бірлік шеңбердің қиылысу нүктелерін табыңдар. Егер а 4'ten 1, 3'ten 1, минус 4'ten 1, минус 4'ten 3 болса, онда суретте синустың аға тең бұрышын көрсетіңдер дейді. Енді бұл үшін мен сіздерге арнайы түрде мынандай бір сызба дайындап қойдым. 4'ten 1 дегеніміз синус үшін мынамен бізге енді синустар деп тұр ғой. Яғни бұл 14.39 градус деген бұрышқа сәйкес келіп тұрды. Дәл сол кездегі енді косинустың мәні 0.97 болады екен. Мына жақта тангенстің де мәні көрсетілген негізінде. Енді келесі бізде 3'ten 1 дегеніміз енді жоқ мәнмен 0.33 деп ала салдық. 19.45 градусқа сәйкес келеді екен. Ал минус 4'ten 1 дегеніміз мына жерде минус 0.25 екен түсінікті сіздерге. Ол болады екен 345.68 градус деген мәнге сәйкес келеді екен. Енді теріс бұрышпен алу керек болатын болса, ананы 360 градустан азайтып, минус сондай бұрыш деп жазуға болады. Келесі 0.75, яғни ол минус 4'ten 3 дегенге бізден сәйкес келіп тұр. Минус, жоқ, минус деппін ғой. 311.17 градус сәйкес келеді екен. Енді бірлік шеңбердің бойынан бұл жерден де косинустарға қатысты дәл жаңағындай шеңбер. 4'ten 3'ке қатысты косинусымыз 0.75 деген мәнде 41.7 деген градусты қалдайды екен. Ал 3'ten 2 деген мәнді алу үшін косинусымыз 47.95 градус болу керек екен. Минус 4'ten 1 деген мәнді алу үшін косинусымыз 104.54 градус болу керек екен. Мінекі мына жерде тұр градустар. Сосын соңғысы минус 4'ten 3 болу үшін бізде 138.52 градус болу керек екен косинус үшін.